Ауруды емдеудің жаңа жолы. Петропавлдағы облыстық аурухана аллергияларды емдеудің жаңа әдісін пайдалануда. Енді аталған аурудың түрін анықтауға небары 20 минут кетеді. Емдеудің жаңа тәсілі жайында әріптесім Бану Ахметова баяндайды. Бүгінгі күні ең көп таралған аурулардың бірі аллергия. Мамандардың айтуынша, бұл дерт көктем жаз мезгілдерінде шаң тозаңнан пайда болады. Аллергияны көбі емделмейді деп ойлап, дертін асқындырып алады. Ал оның салдары өліммен аяқталуы ғажап емес. Ринеттен бронхиалдық астмаға өтуі мүмкін. Бұндай жағдайда адамның тыныс алуы қиындайды. Емдеу шаралары ақылы түрде жүргізіледі. Бірақ арзан. Аллергияны емдеудің жаңа тәсілі аллерген өзіндік иммундық терапия деп аталады. Осы әдіспен емдеуді дәрігерлер жуырда қолға алыпты. Қазір аллергияға шалдыққан 3 адам осы терапия арқылы емделуде. Қазан айынан бастап аллергия ауруының емдеудің жаңа әдісін қолданудамыз. Ол аллерген иммундық терапия арқылы емдейміз. Емдеу шаралары 3 жылдан 5 жылға дейін созылады. Аллергиямен ауырғандар дертінің асқынғанын күтпей келіп емделуі қажет. Жаңа тәсілмен дәрігерлер аллергияның түрін және қандай емдеу шараларын қолдану керектігін тез анықтай алады. Бұған небары 20 минут кетеді. Ал бұған дейін тұрғындар ақылы клиникаларда иммуноглобулинге анализ тапсырып көп жүріп қалатын. Аллергия ауруларды басты себебі экологияның нашарлауы, дұрыс тамақтанбау, дәрігердің кеңесінсіз дәрілерді қабылдау, генетикалық жолымен беріледі. Аллергия тұқым қалайды немесе жүре пайда болады дейді дәрігерлер. Бану Ахметова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.